Жазушылар кітап жазбас бұрын кейіпкерлерін, олардың мінез құлықтарын, олар жағдайлар мен орын алған жерлерді саралап көреді. Кей кездері шығарманың желісі өз-өзінен жазыла бастайды. Бірақ шығарманың кейбір сәттері авторға болашақ немесе өткен шақ параллельді әлемнен келеді. Сол кезде оның өмірінде сұмдық жағдайлар басталады. Мұндай болу мүмкін емес. Қайырлы таң. О, кел. Закира тәте, мен сізге сыйлық алып келдім. Міне. Мен конфетті жақсы көремін, Нұрай. Жарайды енді. Бұл да бола береді. Мынау қайдан келген құрттар? Фу, құртшы көздерін. Бұл сүліктер маған тәтем қолдануға кеңес берді. Бұның бізге не қажеті бар? Не қажеті бар дегенің қалай айдын? Закира тәтенің давлениесі бар, және арқасы ауырады. Бұны соған қолданамыз. Жарайды, рахмет. Бірақ, Нұрай, сүліктерінде қарсы көрсетілімдері бар. Емдеуші дәрігерменен ақылдасып көру керек. Жарайды, онда анализ нәтижелерін күтек. Сосын айдын бұған арасында су құйып тұру керек. Немене? Налар мен маған айналысы дейсің бе? Налар не біз неде қалама? Жоқ, рахмет, айналайын алып кет өз үйіңде ұста. Мен бұларға қарай алмайым, айдан мен диссертация жазып жатырмын. Одан кейін бұған су құймасаң өліп қалады. Білейін, одан да мысық асырағанымыз жақсы еді ғой. Закира тәте, сізге клиентіңіз келіп тұр. Жақсы ал. Е? Мен филфакта оқиым. Арманым жазушы болу. Қазіргі кезде бір кітап жазып жатырмын, апа. Айтсам сенбейсіз. Ондағы кейіпкерлер менің өмірімде анда жүр. Неге сенбеймін? Мен көп нәрсеге сенем. Сонда қалай болғаны? Мен романды жазып болып, ұйқыға кеткен кезде мен түсіме маньяк пен оның құрбандары кіреді. Яғни құрбандар менің өмірімде де бірнеше рет кездескен. Иә, түсініксіз екен. Ең қорқыншысы, маған қазір посылкалар да келіп асады. Так, ол түнгі саябақтың ішімен ізінен аңдып, өзінің аяқ киімінің қылдағанын есімеген еді.
Басында есім ауысып кеткен шығар деп психиатрға бардым. А ол галлюцинация, шизофренияның бастамасы деп мені наркологқа жіберді. Мүмкін сен... Жо-жо, апа, мен наркоман емеспін. Арақ та ішпеймін, темекі те шекпеймін. Және де мына пасылықтар елестеп жатқан жоқ. Сен білсеңіз, көрсетемін. Жо-жо-жоқ. Артынан содан кейін көрсетесің. Сонда жазып жатқан романың не туралы? Осыдан 16 жыл бұрын Алматы қаласында маньяк пайда болады. Ол өз құрбандарын буындырып, сорлап өлтіреді екен. Бірақ маньякты ешкім білмейді кім екенін. Ол өйткені өнегелі әке және адал жар. Ал түнде нағыз монстр айналады. Айтшы, сен неге мұндай қорқынышты романдар жазып жатырсың? Мүмкін сен соған әбден беріліп кеткендіктен галлюцинация басталған шығар. Негізінде түсінсеңіз, апа, кез келген шығарманың өз оқырманы болады ғой. Мен де бұл романды біраз ұлтша жүргеніме. Бірақ бұл романы жазып жатқан кезде маған біреу айтып отқандай болды. Және де түсімде маньяктың өлтіріп отқан сахналарын көремін мен. Сіз бұл шығарманы түсінбейтін шығарсыз. Анам да түсінбейтін. Сол себептен анам мен сөзге келіп қалдым. Қаз-қаз. Тұх, аштың ау есікті. Ұйықтап қалғансың ба бүгін? Сабаққа бармаушы ма едің? Бүгін үшінші параға барамын. Сен неге келетінін айтпадың? Вокзалдан барып қарсы алатын едім. Үй әуре қылып не қылам? Таксиға отырдың да келе салдың. Түрің аппақ қодай болып тұр ғой. Бір жерің ауырып жүр ме? Жоқ, мам, бәрі жақсы. Сен неге келдің? Сен уайымдап, менімен сөйлеспейсің, сәлем пока дегеннен басқа артық ештеңке айтпайсың. Мына жердің бәрі дақ қой. Мам, мам, керек емес. Отырыңызшы. Шай қойып берейін. Сен не, психиатрға барғансың ба? Ол сені наркологқа жіберді ме? Ақыры осының соңы жақсылыққа апармайтын білгенмін. Қане жинал, қайтамыз. Мам, саған не болды? Қайда қайтамыз? Екі бастызға үйге. Оқуыңды сол жерде аяқтайсың. Мен сені бұл жерде қалдыра алмаймын. Ешқайда мен бармаймын. Өзің кете бер. Солай де. Жарайды. Ей, мам. Не істейміз, мам? Қысқасы, ноутбуым жөнделмейтін болыпты. Бірақ жазғанын бәрін облакода сақтаған жақсы болды. Сен маған мамаң жайлы айтып берші. Айтатын несі бар, кәдімгі мама. Біз негізі екібастұз жақтан боламыз. Мен мұнда оқуға келгем. Бірақ анам әлі қайтпаған сияқты. Сонда да сөйлеспеймін ол кісімен. Оның бекер екен. Бірақ енді ол жағын өзің білесің. Осы кітаптағы кейіпкерлерді шын өмірде кездестіре аламын ба? Сосын сұрайын деп едім, посылкадағы заттарды кім беріп жүргенін біле аламын ба? Жарайды. Көрейік онда. Кен, қолыңды мына ыдыстағы суға салшы. Мен ер адамды көрдім. Ол бір қызды колготкаменен буындырып жатты. Е. Сонда бұны тек мен де емес екен ғой көрдің да? Е, сен ғана емес. Сосын бұл өмірде болып жатқан оқиға сияқты. Қалай сонда?
Нұрай жазушы жігіттің анасы Жанна мен кездеседі. Ол баласы екеуінің арасындағы проблема ұлының кішкентай кезінен бері келе жатқанын айтты. Бұл жаққа келіп несі бар еді? Екі бастызда да оқуын аяқтаса болар еді. Сіз оның кітап жазуына қарсысыз ба? Басында қолдағанмын. Несі бар? Қазақ тілі пәнінің мұғалімі. Мектепте де сабақ бере алады. Жоқ. Қарғысатқы роман жазамын деп отырып алды ғой. Онда тұрған не бар? Қазіргі күйін көрдіңіз бе? Мен оған бейжай қарай алмаймын. Ол бала кезінен әсершіл бала. Мәуленнің әкесі қайда қазір? Бір жыл бұрын қайтыс болған. Әттең әкесі қазір тір болғанда сабасына түсіретін еді. Бұл кезде Айдын Мәуленнің жатақханадағы бөлмесін қарап жүрген. Көзіне Мәулен жазған роман түсіп, оқып көрмекші болады. Жазған романыңды оқуға береді басын ба? Бұл роман жаз болған жоқ мұнарлы. Бұл жайғана черновик қой. Түсінікті. Ты болмаса, шай бересің бе, тамағым құрға кетті. Әрине, кәс. Айдын кітаптың жарық көруін күтпеуді шешті. Сол себепті сынған ноутбуктегі қатқыл дискті өзімен бірге алып кетуді ұйғарды. Рахмет. Айтпақша, сен неге общагада тұрып жатырсың? Алматыда туысқандарың жоқ па? Негізінде анамнан басқа ешкім жоқ мен. Әкең қайда? Жақында қайтыс болып кеткен. Кешір. Иманды болсын. Иә, өзі де жақсы кісі. Жарайды онда. Шайыңа рахмет. Мен жүре берейін. Жақсы. Нұрай екібастұздағы психолог әріптестерімен форум арқылы хат жазысып, Мәуленнің кімге қаралғанын анықтамақ болады. Бірақ бұл ол ойлағандай оңай емес еді. Я, тыңдап тұрмын. Сізде де сондай клиент болған емес пе? Өкінішті. Екі бастыздағы басқа да психологтармен сөйлесіп көре аласыз ба? Рахмет. Күтем. Жазушы жігітіміздің романы қалай? Ұнады ма? Иә. Ол маниакты да, оның құрбандарын да, жасаған зұлымдықтарын да шынайы етіп сөйлетеді деген екен. Тіпті денем түршігіп кетті. Менімше ол шынайы болған қылмыстарды жазып жүрген сияқты. Сонда ол бұл оқиғаларды бір жерден естіген деп ойлайсыз ба? Ал тіріліп келген кейіпкерлерін ана жаңа романына жарнама болсын деп әдейі айтып жүр демекші ғой, а? Хайп жасау үшін. Соңғы сөзіңнің мағынасына түсінбедім, балам. Бірақ олай болу да мүмкін. Жарайды. Онда біз ең алдымен оған пасылыққа әкеп жүрген кім екенін анықтауымыз керек. Мен жатақханадағы вахтер апаймен сөйлестім. Бүгін түнде сол жаққа барып анықтап көрем. Мен кеттім. Жарайды, жарайды. Бірақ абай болшы, балам. Абай бол. Айдын құпия жеткізушіні қараңғыда күтіп отырады. Ол бірінші күн-ақ оны ұстаймын деп ойламаған болатын. Бірақ бұл жолы сәті түседі. Әй, тоқта, қозғалма. Шыбырламай тұр деп. Сен кімсің өзі? Мәриям,
Сен есте жүрсің мұндай? Танушы ме едің? Иә, ол мен бұрын қызым. Екеміз бір ай бұрын қош айтысқан болатынбыз. Тоқта, посылқылар Мәриямнан кейін пайда болады. Мәриям, сен не былықтырып жүрсің? Саған дейін мен ешбір жігітке тастаған емес. Сен мен басқа қыз үшін емес, қақойды бір роман үшін тасып кеткен жыныма кет. Мен романым жаман деме. Сен оны әлі оққанда жоқсың. Оқыдым. Сен ұйықтап жатқанда копиясын алып алғам. Роман түкке тұрғысыз. Мен романды олай дейтін сен кімсің? Тоқта, тоқта. Сонда ана қыздарды тірі әр уақыттың рөлін ойнауға көндірген сен бе? Сіз не деп тұрсыз? Мен бар болған поселкаларда келіп жүрдім. Басқа ешнәрсе істеген жоқпын. Біз бір жыл бойы кездесіп жүрдік. Басында бәрі жақсы болатын. Кейін ол роман жазуға отырды да, қатты өзгеріп кетті. Қасына жолатпай қойды. Мен одан өш алмақшы болдым. Романдағы кейіпкерлердің емес, шын өмірдегі адамдардың не сезетінін білсін дедім. Бірақ мұнымнан түк шықпады. Айдынға ештеңен сені тапсыруға болмайды екен. Мен болмағанда бұл байқұстар өліп қалушы еді. Ой, Айдынның ешқандай жазығы жоқ. Ол түні менен жатақханада күзетіп отырды ғой. Барғаны бекер болмаған. Қайырлы таң. Нұрай, өтініш, қиын болмаса маған бір кофе әзірлетпеш. Сен сол баяғы құрт қымызға мен әлек болып отырсың ба? Жарет керек емес. Өзіміз де болады. Айтпақшы, Мәуленің қызыма барлығын істеп жүрген? Қыздың айтуынша ол тек қана пасылқан жеткізумен айналысып отырған екен. Олай болса ол жаңағы құрбан болған жандардың суретін қайдан алған? Әзірге білмеймін. Сондықтан да мен ол қызға сенбей отырмын. Оны қолға түсірудің амалын таппай отырған. Балам, сол суреттерді алып кеш. Мен суға қарап, көрейін. Жарай, тек алдымен жақсылап бір ұйықтап алайыншы. Сосын Мәуленге тағы да барып келерім. Жарай. Рахмет. Мәуленің түсіне өз кітабындағы кісі өлтіру көріністері тағы кіреді. Бірақ бұл жолы бұрынғыдан да қорқынышты сәттерді көреді. Готово. Бәрі сенің ішінде отыр. Содан арылсаң, сонда бәрін түсінесің. Жоқ. Мен мұндай қаламаймын. Ема. Ема. Экзамен. Үйінен шыққан Мәулен романында сипаттаған құрбан болған кейіпкерін көшеде көреді. Түсінде көргенінде, кітабінде сипаттағаны да дәл осы кейіпкер екеніне күмәні болмайды. Енді Мәулен оның шын мәнінде тірі адам екеніне көз жеткізбек болады. Тоқта. Қырындас, тоқташ. Қырындас, сен кімсің? Тірі адамсың ба? Сені Мәриям жерді ғой. Солай ма? Сен шын мәнінде жоқсың. Сен тек менің қиялымсың. Мәулен түсінде көрген құпия қызды далада кездестірген соң, бөлмесін жауып алып, ешкімге есік ашпай, бар уақытын романға арнамақ болады. Егер кітабын жазып бітірсе, өмірінде болып жатқан қорқынышты жағдайлар да аяқталады деп ойлайды. Бірақ Мәулен қателескен еді. Мәулен есімді жас жазушы, алматылық маньяк туралы хоррор роман жазады. Ойламаған жерден оның кейіпкерлері тіріліп, өмірінде кездесе бастайды. Ол аздай, белгісіз біреу азапталған қыздардың суреттерімен кесілген шаштары салынған посылка жіберіп отырады. Оны істеп жүрген Мәуленнің бұрынғы қызы Мәриям екені белгілі болады.
ал жан біткен кейіпкерлер қайдан пайда болды? Бұл жазушының қиялынан шыққан елестер ме? Жоқ әлде шынымен де өмірде бар адамдар ма? Жеке қалып, тыныштықта кітап жазуына тағы да кедергі жасалады. Сен кімсің? Я осында тұрамын. Батырым іште алып қойды. Өзің кім боласың? Мәулен, есі ташшы. Бұл мен Айдын. Асар жаңа. Мен оқудан шығарсын деп декан жазған сен ба? Мен білем оны. Өз обалың, өзіңе. Группаластарым сұңғысына ақтармау керек. Солай де, оны оқудан шығартқан сен екенсің ғой. Ол үшін өз алуға болады, білесің бе? Мүмкін емес. Мәриям мен Дәулеттің оған ешқандай қатысы жоқ. Ал менің романымдағы құрбандар, олар шын адам емес. Яғни тәнсіз. Солай де. Бірақ мен бәрі оны тексеруім керек. Ай, Пақша, ана посылка мен келген суреттерді маған бере тұршы. Иә, әрине. Міне. Алыңыз. Жақсы, жолығамыз. Нұрай кезінде Мәуленді емдеген психологты табады. Ол профессор, гипнотерапевт Ғалия Сейітқызы екен. Ғалия Сейітқызы, менің Мәулен есімді клиентім галлюцинацияның сирек кездесетін түрімен ауырады. Ол роман жазатта өзінің сипаттаған кейіпкерлерін өмірде көреді екен. Егер ол бала кезінде өзін қат шошындырған оқиғаға куәгер болса, оның түп санасы оның көз алдына елестетіп жүруі мүмкін. Сіздің тәжірибеңізде мұндай жағдайлар кездеспеді? Осыдан 15 жыл бұрын бір баланы гипнозбен емдегенім бар. Күндердің күнінде өңінде болмаса түсінде өткеннің елесін елестететін болса, таңғалмаймын. Ол пациентіңіздің аты жөні есіңізде ме? Бір қызығы оның да аты Мәулен болатын. Сирек кездесетін есімдер ғой. Мен осы тақырыпта сізбен негізі тегжелі сөйлесейін деп едім. Мен жақында бір туысымның мерейтойына Алматыға барамын. Кездесейік. Ой, жақсы болды ғой. Рахмет сізге. Кездескенше. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Айдын Дәулеттің ізінен аңдымақ болады. Ол жігіт Айдынға күдікті боп көрінеді. Бақса, бұрынғы полиция қызметкерінің күмәні бекер болмапты. Ана қызға ақша не үшін бердің? Тез айт. Оны қатесің, мен жұмысым ол. Оны қатетін өз шаруам, түсіндің бе? Айт қане, әйтпесе өз обалың өзіне. Жарайт, арамызда қалысын, ол қыз барыға. Сен сонда құрыққан әймесе шөй тарчу екенсің ғой? Мен бе, жоқ, тек қана бүркі ұшын көрдім. Сен ол кесіл атан Мәуленге де беріп пен? Бір кет берген болмаса болды. Ол оны маньяк туралы шыңғырлап, айырылып көтті ғой, ол үшін бітіріпсті болды ол. Өзің нағыз жауыз екенсің. Короче, мен общаган маңайынан көрмейтін болайын. Егер тағы да көретін болсам, нағыз бітіретін көкесін көрсетем, түсіндің бе? Түсіндім. Бос. Мен жауыз болып не істеп қойыппын. Жауыздың дәл өз ол Мәулен. Маған шулы айсың, қатты жүресің, қатты күлесің деп мені жеп қойды ғой. Ол Мәуленнің өзі де жақын арада жылқынан шықпақсы, ана романның кесірінен. Так что сіздің ана жазушыңыз кәдімгі наркоман. Неше түрлі кислоталарды қабылдап, содан кейін ана өзінің кейіпкерлерінің елестері көрініп жүр. Наркоманға ұқсамайды. Ой, олар неше түрлі болады. Әсіресе бас кезінде. Сен суреттерді әкелдің бе? Иә, әрине. Иә.
Иә. Суретте қыздар. Олар шынымен де бұл дүниеде жоқ. Оларды асқан қатыгездікпенен өлтірген. Қойыңызшы. Шын. Сіз ана Мәуленнің наркоман екеніне сенбей жүрсіз бе? Мен сізге оны ертең дәлелдеймін. Мәулен тағы да қорқынышты түс көреді. Бұл жолы маньяк қылмысын жасап болған соң, аңға бірге шығайық деп Мәуленге ұсыныс жасайды. Одан жас жігіт қатты шошиды. Мәста, мен сияқты жасап көр. Сауылмайтын болады. Сен меніңіз басарымсың. Сен кімсің? Кімсің өз сен? Іш-іш. Ала бер, ала бер. Мен өз көргеннен өзім шошып кеттім. Әлгі маньяк бар ғой, мен соның ізбасары болу керек екен. Қазір, мен суға қарап көрейін. Ал сен шайыңды іше бер. Бұл арнайы дайындалған шай. Жүйкеңді тыныштандырады. Іше бер. Бітіп қалды ма? Кәнеке, тағы да іш. Іше ғой. Ойың тыныштанады. Кешіріңіз, туалетке барып қайтайыншы. Әрине бар. Ана кіреберістегі екінші есік. Сәкер апай, мен унитаздың ішін шайқай алмадым. Бачоқтарыңыз істемейтін сияқты. Уайымды ма, бәрі де дұрыс. Шайыңды ала бер. Біз сені мазалап жүрген жаман сезімдерден, қорқыныштардан арылтамыз. Алып отыр шайыңды. Ал мынаны үйге барғанда жатар алдында ішетін боласың. Түсіндің бе? Ұйқың тыныш болады, жақсы ұйықтайтын боласың. Мінекі. Рахмет. Көмек жетті деп ойлаймын. Жақсы. Жақсы, сау болыңыз. О, балам. Тамаша, сіздің фирменный мачегонный чайыңыз өзісін істеді. Енді бізде наркотикті анықтау арналған анализге материалымыз бар. Өте жақсы. Ол кезде Нұрай Мәриямен кездесуге барған еді. Ол қызбен ашық сөйлесіп, қаза тапқан қыздардың суреттерін қайдан алған анықтау керек болатын. Мәриям суреттегі қыздар шын мәнінде құрбан болған қыздар ғой, солай ма? Мен мұны айта алмаймын. Бұл менің құпиям емес. Онда маған полицияға жүгінуден басқа амал қалдырмайсыз. Жарайды. Бұл суреттер қылмыстық істерден алынған. Мен Еуропада оқимын. Қазақстандық маньяктар туралы курсовой жазып жүрген. Бір күні архивте отырғанымда дәл Мәулен жазып жүрген романға ұқсайтын қылмыстық іске көзім түсті. Сонда Мәулен бұл оқиғаны сол істен алды деп ойлайсыз ба? Білмеймін. Жазушыға бір сілкініс керек қой. Мен шын мәнінде құрбан болған қыздардың түрі қандай болатынын көрсін дедім. Ал шаштарды барахолкадан кез келген нәрсені сатып алуға болады қой.
О, кел балам. Мама, ана Мәуленнің анализдерінің нәтижесі дайын болды. Оның бойында психотропты не есірткі заттар жоқ болып шықты. Ол таптаза екен. Онда мен өз теориям тексерейін. Мұнда оның қол жазбалары бар. Көрейік. Балам, өбә деген не? Өбә деген бе? Ол аббревиатура. Өмір бойы бас бостандығынан айырылған дегенді білдіреді. Оны не үшін сұрадыңыз? Онда сен архивтеріңмен Мәуленнің романындағыдай мазмұны бар істерді қарыш. Ол адам, қыздарды өлтірген адам, өмір бойы бас бостандығынан айырылғанға ұқсайды. Жарай, қарап көрейін. Алло, бауыр, қалайсың? Тағы бір бейім тайым бар етсің. Нұрай Екібастұздан келген профессор Ғалия Сейітқызымен кездеседі. Ол кісінің айтуынша, Жанна баласы 5 жаста болғанда сол қалаға көшіп келген екен. Баланың психикасы өте нашар болыпты. Негізінде бала түнде ұйықтай алмай қатты үрейлене берген. Соның салдарынан балада енурез пайда болған, ол және кекешеді. Мұндай проблемалар не үшін туындаған? Бұндай проблемалар әкесінің салдарынан туындап отыр. Оны нақты айта аласыз ба? Жоқ. Ол біреудің құпиясы жария айта алмаймын ғой. Біздің мамандығымыздың этикасы жақсы білесіз. Өзіңіз де психологсыз ғой. Хоррор романының кейіпкерлеріне жан біте ала ма? Жас жазушы Мәуленнің түсіне маньяк кейпінде кіріп жүрген кім болуы мүмкін? Айдын Мәуленнің сусынына есірткі салып жүрген көршісі Дәулетке күмәнмен қарайды. Бірақ Мәуленнің анализдері жігіттің таза екенін көрсетеді. Бала кезінде оған не болған? Зәкира өзінің елестерінде өмір бойы бас бостандығынан айырылған қылмыскерді неге көре береді? Сен меніңіз басарымсың. Мам, мынау маған бауыр берген істің көшірмесі. Осыдан 16 жыл бұрын Алматыда түншіктіргіш маньяк қылмыс жасаған. Ол 5 адамды өлтірген. Дәл Мәуленнің романындағыдай екен, а? Дәл солай. Одан алған суреттер де осы істен алынған. Міне, қараңыз. Менімше мұның бәрін оның бұрынғы қызы өш алу үшін архивтені алып, пасылка менен күніге әкеліп отырған. Бірақ бұнда бір сәйкестік болмайтыр. Мәулен романын бұрын жазды. Ал суретті кейін көрді ғой. Онда есірткінің әсерінен галлюцинация болған. Бұл істі жабық деп жарияласақ болады. Мәулен бізден көмек сұрады ғой. Ал біз көмек берген жоқпыз. Менімше бұл іс бітуге таяған сияқты. Жанна Нұрай оның бар құпиясын біліп қойғанын түсінгесін, не болғанын жайып салады. Бұрын ол күйеуі және баласымен Алматыда тұрған екен. Күйеуі жақсы адам болып көрінеді. Күндердің күнінде ойламаған жерден оны 5 бірдей қызды зорлап, одан соң өлтірді деген айыппен қамайды.
оны өмір бойы бас бостандығынан айырды. Ал мені қарғамаған, адам қалмаған шығар. Ұлым екеумізден достарымыз да, туыстарымыз да бәрі теріс айналып кетті. Сол үшінде басқа қалаға көшуге мәжбүр болдыңыздар ма? Екібастұзға көшіп, өзімнің де ұлымның да есімін ауыстыруыма тура келді. Ұлымды ұзақ уақыт бойы емдеттім, мұны өзіңіз де білесіз ғой. Балаңыздан ештеңе жасыра алмадыңыз ба? Тергеуге шақыртып жүргенде теледидардан көріп біліп қойған. Ол кезде бәрінің айтатыны осы жағдай еді ғой. Исабек Абдрахман өз құрбандарын балын тоғайындағандып, ұстап жүрген, оларды бұталардың арасында сүйреп апарып, зорлап, шұлықтармен бұлындырған. Абдрахман 5 қызды өлтіргенін мойындады. Суретте жаналғыштың қолынан қаза тапқан қыздар. Қазір маньяк журналистердің қысылмай интервью беруде. Өзінің істеген қылмыстарын мақтан етіп, айтып отырғандай. Әке, бұл мен әкем ғой. Менің қанымда кісі өлтіруге деген құмарлық бар. Мен жыртқышпын. Бұл эволюцияның келесі сатысы. Мен табиғатыма қарсы шыға алмадым. Мына сұмдықты. Қараушы болма. Мұның бәрі өтірік. Бұлардың айтқанына сен бе? Ұқтың ба, балам? Мәулен бұл сұмдықтан гипноздан кейін ғана арылды. Ал енді осы жағдайды қайтадан басынан кешіріп жүр. Жанна, ол тұпсанасынан шыққан нәрселерді жасып жүр. Соның арқасында қорқыныштарымен өткен кезең мазалап жүрген елестерден арылады. Кітап жазуына кедергі болмаңыз. Өзінің эмоцияларын, қорқыныштарын қағаз бетіне түсіргені жақсы. Ол да психотерапияның бір түрі. Ол негізінде өте талантты бала. Мен балама бар шындықты айтқым келіп, бірнеше рет тоқталғанмын. Туған әкесі оның есінде жоқ. Ал мен екінші күйімді ол өз әкесі деп ойлайтын. Мәуленнің өгей әкесі өте жақсы адам. Ал енді бар шындықты білгенде қалай қабылдайтынын білмеймін. Туған әкесі оның жазасын Құдай берер. Мәулен тағы да есікті іштен жауып алып, роман жазуға кіріседі. Оны бұл әлемде басқа ештеңе қызықтырмайтын. Ал анасымен сөз таластыруға тіпті де зауқы жоқ еді. Мәулен, балам, есігіңді ашшы. Әкең туралы барлық шындықты айтып берейін деп едім. Сен көп нәрсені білмейсің. Бұл өте маңызды. Не айтайын деп едім? Бұл ұзақ әңгіме. Мәулен мамасымен бірге туған қалаларына оралды. Ол роман жазып бітіріп, Ғалия Сейт қызына барып емделіп жүр. Қазір жағдай қалай екен? Күдіктерінен арылып па? Жағдай дұрысталып келеді. Қорқынышты түстер көрмейтін болыпты. Ал жан біткен кейіпкерлер оны тіпті мазаламайды екен. Әрине енді ол есірткі қолданбайды ғой. Айтпақшы Нұрай, анализдердің нәтижесі дайын болыпты. Дәрігерлер әлгі гирудотерапияны қабылдауға рұқсат берді. Сүліктеріңді әкеле берсің болады. Ой, бұл қалай болғаны? Айдын, сен сүліктердің суын ауыстырып едің? Неге сонша айғалайсың? Ауыстырған бәрі дұрыс. Дұрыс ештеңе көріп тұрған жоқпын. Сен банкалардың бетін жаппай кетіпсің. Сол себепті олар кухняда өріп жүр. Жүр іздейік. Қап, жарайды жүр. Енді Мәулен әкесі туралы бар шындықты біледі. Өзі туралы да. Ол әкесінің бұзыққаны өзіне де жұғып, қатыгез әрі жан алғыш боламын бе деп қорқатын.
бірақ мамандар мәуленнің ондай болмайтынын айтты. Десе де алматылық маньяк туралы тақырып әлі де орын алған еді. Тек қағаз жүзінде ғана.